Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін жұмсақ әрі дәмді болатын осындай булочка дайындайтын боламыз. Арнамызға тіркеле кетіңіз. Ол үшін бізге 350 мл жылы сүт, 2 үлкен қасықпен қант қосамыз. Сосын кішкене қасықпен дрожж, шым тұз, осылардың барлығын араластырамыз. Және бір жұмыртқа қосамыз. Алты 650 мл ұн електен өткізе отырып, бөліктерге бөліп қосатын боламыз. Сонда бізде осындай жұмсақ тесті дайын болады. Қамырымызды төңкеріп қойып, бетін жауып қоямыз. 2 сағатқа. Одан кейін біздегі тестімізді осындай бөліктерге бөліп, видеода көрсетілгендей етіп, орап шығамыз. Тапамыздың астын майлап, дайын болған булочкаларымызды бір жарты сағатқа қойып қоямыз көтерілуі үшін. Сонда бізде осындай көтеріледі көлемі. Одан кейін 2 қасық сүтпен жұмыртқаны араластырып, булочканың бетіне жағып шығамыз. Және де макс сепсеңіздер болады. Түрі өте әдемі болып шығады. Бізде осындай әдемі, жұмсақ булочка дайын болады. Ас болсын.